Бисмилля, аса ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елі, алаш жұрты, қасиетті Рамазан айы баршамызға қайырлы берекелі болғай. Бүгінгі айтатын уағыз насихаттың тақырыбы намаз оқу, намаз оқудың маңызы. Осы тұрғыда уағыз насихат айтатын боламыз. Алла елшісі пайғамбарымыз алейхиссалам бір хадисінде айтады: Қоля Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам, бунял исламу аля хумсин. Ислам діні 5 нәрседен құралған дейді. Шахадати алла илаха иллаллах ва анна Мухаммадар Расулуллах. Алладан басқа тәңір жоқ, Мұхаммад алейхиссалам Алланың елшісі әрі құл екендігіне куәлік беру. Ва иқамис сола, намаз оқу. Ва итаиз зака, зекет беру. Ва хаджул байт, қажылық жасау. Сауми Рамадан, Рамазан айында ораза ұстау. Міне, исламның негізгі 5 парызы осы. Мына намаз оқып, ораза ұстап, зекет беру, қажылыққа бару парыз болмайды. Кімге? Ең бірінші иман келтірмеген адамға парыз болмайды. Осы кім Алладан басқа тәңір жоқ, Мұхаммад алейхиссалам оның елшісі деп куәлік берген болатын болса, оның бойында мына 4 парыз бар. Енді біз осының ішіндегі намаз мәселесіне тоқталамыз. Себебі намаз мәселесі Құран кәрімде көптеген жерде келеді. Ва иқамис сола, ва итаиз зака деп, жаңа намаз оқыңдар, зекет беріңдер деп көптеген жерде Алла тағала мысалы Құран аяттарында келеді. Мысалы Астағфиру билла, Құран кәрімде Алла тағала «Вастағину бис собри ва сола» дейді. Сабырмен бірге намазбен жәрдем тілеңдер дейді Алла тағала. Сондықтан бұл намаз оқудың үкімі шариғатымызда парыз. Бұл үкім Алланың бұйырған бұйрығы. Бұны орындау міндет болып табылады. Ал енді егер бір адам өзінің нәпсісінің жетегіне еріп, бұл намазды тәрк қылып жататын болса, біздің Ахлу сүнна вал жамаға мазхабы бойынша ол адам пасық үкімінде болады. Яғни күнәһар Алланың алдында. Себебі адам баласы өзі ойлану керек. Өмірге не үшін келді? Не үшін өмірде тірі жүр қазір? Адам соны ойлану керек. Яғни сол ойланған кезде Алла тағала адамзатты өзіне құлшылық үшін, өзін танып білу үшін жаратқандығы Құранда баяндалды. Демек, адамның бұл өмірге келгендегі мақсаты Алланы танып, Аллаға құлшылық қылу. Негізгі мақсаты осы адамзаттың. Енді бір адам өзінің нәпсінің жетегіне еріп, намаз оқымаса, намазды тәрк ететін болса, ол Алланың алдында үлкен күнәһар. Сондықтан Алла тағала қасиетті Құран кәрімде осы сабырмен, намазбен жәрдем тілеңдер дейді. Және қиямет қайымда біз жақсы білейік, намаз ең бірінші сұралатын амал Алланың алдында. Міне сондықтан осы намазға қатты көңіл бөлу керек. Себебі бұл Құран аяттарын білген дұрыс болады. Бәрімізге сабақ ретінде тозаққа тасталған адамдардан сұралған кезде Құран кәрімде баяндалады осы аяттар. Мә сәләкакум фи сақор, сендер тозаққа түсуге не себеп болды деп сұралған кезде тозаққа түскендер айтады дейді: қолу лам наку минал мусоллин, біз дүниеде жүрген кезде намаз оқушылардың қатарынан емес едік деп жауап берген Құранда мысал келтіріледі. Яғни ол намазсыз адам Алланың разылығына жетеді деген қағида жоқ. Сондықтан менің жүрегім таза ғой, менің ниетім таза ғой деген ол Алланың алдында ақталуға жарамайтын сөздер. Яғни бұл жәннаттың сырты машақатпен, қиыншылықпен қапталған. Адам сабырмен жүріп, намаз арқылы жәрдем тілеу керек Алладан. Міне сіз арнайы уақытыңызды бөлу арқылы сөйтіп міне Алланы зікір етіп, ол намаз күніне 5 уақыт оқылатын намаз. Мұсылманның миғражы. Алламен тілдесіп, Алланы еске түсіріп, иманды қуаттап тұратын ұлық ибадат бұл намаз деген. Міне сондықтан мысалы бабаларымыздың сөздерінде айтады: мұсылман қылсан іждет қыл, иман ораза намазға, ағайын болсан тату бол, әуес болма аразға дейді. Немесе зор сүйінші айтайын мұсылман болып туғанға, дәрет алып намаз қыл, суынды құйып құманға деп мысалы үмбет жырау айтады. Сонда бұл кісілердің сөздері не үшін айтып жатыр десе, бұл намаздың аса қатты дінімізде орны ойып тұрып алатындығын айтып жатыр. Мысалы
Бұхар жауап айтады, бірінші тілек тілеңіз бір Аллаға жазбасқа, бесінші тілек тілеңіз бес уақытта бес намаз біреу қаза қалмасқа деді. Яғни сол бесінші тілекті айтып жатыр, бірде бір намаздың қаза қалмасын тіле деп жатыр. Бір емес, қанша жылдар бойы намаз қаза кетіп жатыр. Ертең бұның бәрінің сұрауы бар. Сондықтан осы дүниеде жүргенде Алланың ұлықтығын, Алланың құдіретін мойындап, Аллаға сәжде қыла алмағандар Құран кәрімде сипатталады. Улаика кәл әнғам. Олар мал сияқты, бәлхум адол, тіпті малдан да төмен дейді, қараңыз. Сонда сіздің намазыңыз болмаса, басқа хайуаннан қай жеріңіз артық? Ол хайуандар да шөбін, суын ішіп жеп, жаңағы ұрпағын сүйіп тіршілік етеді. Бірақ Алла Тағала сізбен бізді адам қылып жаратқаннан кейін адамның өзіндік бір мәртебесі бар. Бұл адамзат, бұл жер бетінің халифаты. Сондықтан міне кез келген бабалардың сөздерінен табуға болады. Мысалы Абай Хаким айтады, мүмін болсан әуелі иманды бол дейді. Иман өзі пендеге ашады жол дейді. Яғни сен мұсылман болсан әуелі иманды бол деп жатыр да. Имандылық, иманды қуаттайтын имандылық немен көрінеді? Ол сіздің намаз оқуыңызбен білінетін нәрсе, имандылық деген нәрсе. Міне оған мысалы Алла елшісінің мынандай бір хадисін келтіріп кетсек болады. Қоля Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам, ла имана лиман ла аманата. Аманаты жоқ адамның иманы жоқ дейді. Валя солата лиман ла тухуро лаху. Дәреті жоқ адамның намазы жоқ дейді. Валя дина лиман ла солатаху. Намазы жоқ адамның діні жоқ деп жатыр, қараңыз. Намазы жоқ адамның діні жоқ дейді. Арғы хадистің жалғасында иннама маудиға солати минад дини ка маудиға руси мин жасади. Минал жасад, яғни мына намазын діндегі орны бастың денедегі орны тәрізді дейді, қараңыз. Алла елшісі қандай үлкен өсиет айтып жатыр бізге. Яғни бұл намазбен адам өлшенеді екен. Мысалы біз көбіміз айтамыз, Аллаға шүкір біз мұсылманбыз деп айтамыз. Бірақ мұсылмандық біздің амалымызда көрінбей жатады. Мысалы Үмбетей жырау айтады, көшпелі бейнет көп дәулет бірде барда бірде жоқ, мұсылманшылық тілде барда ділде жоқ дейді. Діл деген парсы тіліне аударғанда жүрек деген сөз. Жүрегімізде жоқ деп жатыр. Мұсылмандық тілімізде бар, бірақ намаз қылмағаннан кейін ол жүрегімізде жоқ. Тілімізде бар, айтамыз мұсылманбыз деп. Немесе Бұхар жырау айтады, көкте бұлт сөгілсе, көктеп болмас не пайда? Көкіректен жан шықса, қайтып келмес не пайда? Дін мұсылман болмаса, тіл мұсылман не пайда дейді. Яғни тілімізбен айтқан мұсылмандықтан не пайда, егер шынайы діндегі мұсылман болмасақ? Қызда қылық болмаса, құршырайда не пайда деп бәрі жалғасып кетеді, бірақ бізге керек осы жер міне. Қараңыз, сонда біздің тілімізбен айтқан мұсылмандықтан не пайда? Мысалы Абай Хаким айтады, Алла деген сөз жеңіл, Аллаға ауыз қол емес, ынталы жүрек, шын көңіл өзге саққа жол емес дейді, қараңыз. Яғни ынталы жүрек, шын көңіл, шын махаббат Аллаға болмаса, қалған барлығы далбаса нәрсе. Сондықтан сіздің жаңағы мұсылманмын деп кеуде кергеніңіз барлығы құр далбаса нәрсе. Өзі намазын дұрыс орындай алмай жүрген, өзі 5 уақыт намаздан тұра алмай жүрген небір азаматтарды көреміз қоғамда. Елге данагөйсініп, ақыл айтып, ой, намаз деген ұлы ғибадат деп жүрген. Бірақ адам өзіне қарау керек қой, өзінің намазына қарау керек. Қаншалық сақтап атсын. Алла Тағала қасиетті Құран кәрімде хафизу аля солавати ва солатил уста ва қуму лиллахи қонитин деді. Барлық намаздарын сақтандар, және ортаңғы намазды сақтандар деді. Және иілушілермен бірге иіліңдер деді. Алланың үкімі, қараңыз. Міне сондықтан намазды сақтау бұл дінді сақтау болып табылады, құрметті ағайын. Намаздың үкімдеріне жай қарамау керек. Алла Тағала қасиетті Құран кәрімде фавайлул лил мусоллин дейді. Олар намаз оқығандары құрсын. Аллазина хум ан солатихим сахун. Олар намаздарына салғырт қарайды дейді, мүлдем салғырт қарайды. Яғни біресе оқыса оқиды, оқығысы келсе оқымайды, нәпсіге ерсе оқымайды, шайтанға асса оқымайды. Түнгі клубтарда жүріп кеп, тақуалық ұстап кетсе, аны бір оқып қойды. Осыны айтып жатыр, намазға салғырт қарау.
Міне сондықтан бұл намаз деген ең үлкен ғибадат. Алла елшісі пайғамбарымыз алейхиссалам хадистерінде айтады, дәрет бұл намаздың кілті дейді. Намаз жәннаттың кілті дейді. Яғни осы намазды орындау арқылы біз Алланың разылығына кенеледі екенбіз. Ал осы Алланың разылығы біздерді жәннатқа кіргізеді, қараңыз. Міне сондықтан адам баласы ойлау керек өзін. Мысалы, мені кім жаратты? Мені осындай сұлу келбетте кім мені жаратты? Мақсатым не деп адам өз-өзін таныса, өз-өзін жақсы білсе, ол сол өзін жаратқан Құдайды іздейді. Ал өзін жаратқан Құдайды тапса, ол оған шынайы махаббатпен жақсы көріп, соны құлшылық қылатын болады да. Міне мәселе қайда жатыр. Мысалы, 5 уақыт намазын өзі біздің күнделікті істеп жүрген қате күнәларымыздың кәфараты. Бұл да үлкен бір нығмет. Мысалы, Алла елшісі хадисінде айтады, сахабаларына, бір күнде 5 рет жуынса пенде үстіне кір қала ма дейді. Жоқ, Алла елшісі деп сахабалар жауап берген кезде, міне намазда дәл сол сияқты адамның бойындағы күнә қателіктің бәрін жуып шайып тұратындығын айтты. Мысалы, оған дәлел ретінде Мәшһүр Жүсіп Көпейлі айтады. Оразан 30 күнгі 30 кісі, 5 кісі 5 намазын білемісін. Жоқ қылып жамандықты жойылтуға бұларсыз дәнемеге келмес күшін дейді. Қараңызшы, яғни бойымыздағы қате, күнәлікті, күнәмізді бұл ораза намазсыз жуып шая алмайды екенбіз. Осы ораза намаз біздің күнәмізға кәфарат, яғни осы күнәмізға кешірім болады осы ораза намаз арқылы. Міне сондықтан бұл Алла тағаланың бұйрығы орындалу керек. Бір адам айтады, намаз оқымайсыз ба көкесі десек, уақытым жоқ дейді. Алла саған берді ғой ғұмырды. Қазір тірі өмір сүріп жатсың ғой. Сен қашан уақытың болады сонда, өлгенде ме? Міне сондықтан міне саған Алла ғұмырды берді ме, бір күнде 24 сағат болса, сол 5 уақыт намазды дәретімен жиып терсе, 1 сағат қана уақыт кетеді. Сол 1 сағатты өзіңді жаратқан Раббына арнай алмасан, несіне құл болушын? Малдан қай жерін артық? Міне сондықтан міне көп адамдар бар. Сағаттап тұрып кино көреді, сағаттап тұрып футбол көреді, сериал көреді, сағаттап тұрып тамақ ішеді, сағаттап тұрып ұйықтайды. Бәріне уақыт табады. Бірақ Алланың парыз амалы намазға уақыт жоқ дейді, қараңыз. Міне сондықтан Құран кәрімде осыны айтты, қатты ескертіп. Соны уақыт жоқ деп айтпаңыз ешқашан. Алла кеудеңізге жанды берді ме? Демек сізде бүкіл, яғни бүкіл бірінші біздің негізі түсінігімізде бірінші намаз, Құран оқу болып тұрып, қалған бос уақыттарымызда тіршілікті ыңғайластыруымыз керек та. Біз енді қоғамда сондай болып кеттік, бірінші тіршіліктердің бәрі істеп кеп, бос уақытымызда намаз оқимыз, бос уақытымызда Құран оқимыз. Міне қараңыз, біз қандай деңгейге түсіп кеттік. Міне сондықтан бұл намаз деген ұлы ғибадат, ұлы құлшылық. Бұл намаз жеңіл болу үшін әркімге айтар бір кеңес. Алла тағала мысалы қасиетті Құран кәрімде айтты, инна солата кәнат алел муъминина китабан мауқутан. Намаз белгіленген бір уақыттарда парыз етілді деді. Намаздың уақыты кірген бетте адам сол уақыты кірген кезде оқып дағдылану керек. Соны әдетке айналдыру керек. Кейін мына осы намазда айтылатын сүрелері бар. Сол сүрелерінде қазақша мағынасын егерген дұрыс. Сол сүрені оқып тұрған кезде қазақшасына ой жүгіртіп тұрған ол иманды қуаттайды. Міне сондықтан ол және намаз Алла тағала қасиетті Құран кәрімде айтты, инна солата тәнха анил фахша ивал мункар деді. Намаз арсыздық пен жамандықтан тыяды деді. Яғни осы намаз оқу арқылы адам жай-жайдан бәрі біртін-біртін тәрбиеленеді. Дұрыс, бәлкім сіз қазір ұрлықсыз шығарсыз, бәлкім өтірік айтатын шығарсыз, бәлкім біреуге қиянат жасайтын шығарсыз, бірақ намаз оқу арқылы сіз осы жаман әдеттерден жай-жайдан алыстай бересіз. Өйткені намаз арсыздық пен жамандықтан тәрбиелейтіндігі, тиятындығын Құранда Алла тағала баяндады. Міне сондықтан бізге қазіргі қоғамда жаңағы жоғарыда айтып өткендей тіл мұсылман емес, шынайы ақиқаттағы мұсылмандар керек. Біздің бабаларымыз себебі сондай болған. Мүмін болсан үйреніп сен де ұқсап бақ дейді. Яғни мүмін болсан, мұсылман болсан, сен де үйреніп ұсақ бақ дегендегісі сол бәлкім біз пайғамбарлардай, сахабаларлардай, бабаларымыздай, әулие кісілердей болып кетпеспіз. Бірақ солардың қылған амалын қылып жүрсек, біз шынайы бұл дүниеде бақыт табамыз. Қабылиса жыраудан айтады, сұрайды ғой, бақыт қайда барасың деген кезде,
үйінде тұрған Құраны, Расул Алла ұраны, ниетті елге барамын дейді. Яғни сол үйінде Құран тұрса, қай үйде жаңа тараух намаз оқыған, көңілге аят оқыған, иманды елге барамын дейді. Жаңа бақыттан сұраған кезде, сол қай үйде намаз оқылатын болса, азан шақырылатын болса, міне осы үйде берекет болады, осы үйде Алланың разылығы тұрады. Міне сондықтан нәпсіге ермеу керек, шайтанның азғыруына ермеу керек. Міне кім өзінің нәпсін тәрбиелейтін болса, кім өзінің шайтанын жеңетін болса, осы намаз арқылы, онда міне сол жетістікке жеткендер. Өйткені қасиетті Құран кәрімде солай баяндалды. «Вәсәриғу иля мәғфиратум мин раббикум» деп келетін аятта Алла тағала көлем аспан мен жердей болған жәннатқа кіруге жақсылықта жарысыңдар дейді Алла тағала. Яғни жақсылықтың ең төресі, жақсылықтың ең жақсылығы бұл намаз болып табылады, құрметті ағайын. Міне сондықтан бабаларымыздың қай бір сөзін алып қалмасаңыз да, алып қарасаңыз да, осы имандылыққа, намазға бағытталады. Мысалы, Шәкәрім Құдайберді айтты ғой, Раббына құл болудың мәнісін білдеді да. Міне құл болудың мәнісі осы. Аллаға құлшылық қылып, Аллаға шүкір тәубе ету амалмен, тілмен емес. Сол амалмен адам бойынан көрініс табу керек. Мысалы, Қожа Ахмет Яссауи айтады, «Инналлада пайда бар» дейді. Білмеген құлға нала бар. Барар жерін қараңғы шам шырағын сайлап ал дейді. Яғни, инна деген сөз қазақша аударғанда ақиқат болған Аллада біздер үшін пайда бар. Білмеген құлға өкініш пен наз бар деп жатыр. Енді барар жерін қараңғы, ертелі-кеш бәріміз қабірге түсеміз. Қабірде сұрақ қойылады, Раббың кім, дінің не, пайғамбарың кім деп. Сол кезде қабірдегі сұраққа жауап беру үшін осы өмірде намазбен жүру керек адам баласы. Міне 5 уақыт намаз бұл мұсылманның миғражы. Осы 5 уақыт намаз арқылы біздердің имандарымыз қуатталып, Алланы үнемі зікір етіп, шүкірлігіміз осы намаз арқылы білінеді екен. Сондықтан құрметті Алаш елі, мына намаз деген құлшылыққа жеңіл қарай салуға болмайды. Бұл өйткені Алланың үкімі, ертең кеудемізден жан шыққан кезде осы намаз бірінші сұралатын амал қияметте. Сондықтан өзіміз кеудемізде жанымыз тұрғанда Алланың айтқан бұйрығын орындап, Алламен мәмілемізді дұрыстайық. Бабаларымыз қиын қыстауда да, Совет үкіметінің қылышынан қан тамып тұрған кезде де осы намаздарын оқып жүрді. Тығылып болса да оқыды. Қазір Аллаға шүкір, егеменді елміз, дінімізді айқара мешітімізде де, интернет желісінде де кеңінен насихаттап жатыр ұстаздарымыз. Міне сондықтан осы қазір және иманыңыз кішкене әлсіреп, шайтанға уәсуәсе алсаңыз, интернетті теріп жерсеңіз, ютубты жазсаңыз, ұстаздардың атын кез келген тақырыпта уағыз насихаттар бар. Соларды тыңдап, өзіңіздің иманыңызды қуаттай аласыз. Тіпті үйде отырып та намаз оқып үйренуге сізге мүмкіншілік бар қазір. Сондай заман. Міне сондықтан бұл намаздан ешқандай қашып құтылу болмайды. Бұл дүниеде де, ақыретте де. Сондықтан баршамызды Алла тағала шынайы өзіне құл, пайғамбарымыз алейхиссаламға шынайы үммет болуды баршамызға Алла нәсіп етсін. Анилхамдулиллахи раббил аламин бирахмати я рахман.